Сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай? Біз үшеуміз бүгін өзіміз үш қыз болып кішкене жүріп қайтайықшы деп паркке шықтық. Парк Асылымды ұйықтатып кеттік та шықтық. Мынаны қараңдар, иә, күшті. Ойбай, маған құлап кететін сияқты ғой ана. Сәлем, сәлем, достар! Біз бүгін мен, мама, әдемі үшеуміз серуендеуге шықтық. Біз мынандай үлкен жерге. Не істеп тұрсың, әдемі? Мам, анау үлкен ту, ана жақта ту тұр. Мам, давай біз өзіміз үшеуміз қалғанда бір әңгіме айтайық та. Ал, айтып алыңдар. Дауысым. Екеуі бағанадан бері жүгіріп жүгіріп Мам. отырайықшы деп. Ха-ха-ха. Дүкін, дүкін, баспен. Көтпен, дүкін, дүкін, баспен. Көркем. Биледім, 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 биледім. Екі қолы қалтада. Бұлар біресе отырайық дейді, біресе жүріп қайтайық дейді. Отырсаң, тоңып кетесің ғой енді. Енді өздерің ғой, шығып қайтайықшы, үйде отырамыз ба, шығып қайтайықшы дедіңдер, иә? Иә. Ей, жаным, жүгіріңдер. Ал жүгіруден шаршамайды екен екеуі. Жан жағымызда ешкім жоқ, өзіміз ғана. Ана жағы вообще қорқынышты, қап қара ешкім жоқ. Тиді! Мен шаршап кеттім сендердің арттарыңнан жүріп. Мама, мына қағаз бағана жоқ еді ғой. Мына не, мам? Болған жоқ па бағана? Жоқ. Білмеймін, бір қағаз тауып алдық. Білмеймін, ашайықшы. Аш. Қайсысы, немене қағаз? Бұл жерден кетіңдер. Болмаса жаман болады дейді. Не болды? Кім жазды? Ешкім жоқ қой, мама, ана жақта. Бағана болған жоқ па бірінші отырғандарыңда? Вообще, мына ештеңе болған жоқ қой. Енді қайдан шықты андағы? Мама, жоқ қой. Отырдық, тұрдық, кеттік қой. Сосын, а, мама, бүйтіп жан жаққа қарап тұрмын да, біреу салып кеткен шығар. Ешкім болған жоқ қой, мен жан жағымыздың бәрін түсіріп шықтым ғой жаңа. Бушка. Қайсысы бошка? Білмеймін, мынау немене? Мама, мама, кетейікші, қорқып тұрмын. Кім болуы мүмкін? Неге бізбен біреу ойнап жүр? Әкеші, мен ашып көремін қайтадан, ашшы. Еске красиво. Қайсысы? Бұл жерден кетіңдер. Болмаса жаман болады дейді ғой. Біз қайда барсақ та осындай оқиғаға тап болып жүреміз, иә? Мама, неге ондай бізге? Білмеймін ғой, неменеге ондай. Қорқып жатырмын уже. Қайтайықшы. Қорықпа, жындысың ба? Мама, Жүр, ана жақтарды қарап шығайық, біреу бізді аңдып тұр ма? шықпаңыздар. Мынау не? Ана жақта біреу жүр ғой. Қайсы? Не сияқты, ана жақта біреу. Қараңғы ғой, көрінбейді. Жүр, көріп келеміз. Мама, қорқамын. Бармай қояйықшы. Енді кім оны жазған, табуымыз керек қой. Сен көрдің ба? Жоқ, ештеңе көрген жоқ. Жүгіріп жүріп, жан жағыма қараған да жоқпын. Қарап шығ. Ана жақта біреу бар. Қап қараңғы. Ей! Шақ! Оны! Қайсысы? Ана тұр ғой! Көріп тұрған жоқпын, көркем, мен. Мама, ана жақта тұр! Мен біреуді көрдім! Ана жаққа барайын десек, қорқып тұрмыз. Тал, тал, ана жерде заброшка ма, бірдеме тұр. Мам! Қашыңдар дейді. Көркем. Бармаңыздар, пожалуйста. Ай, не қылды, не қылды? Біреу бар ана жақта. Жүр, қараймыз ана Мама, талда. жоқ, жоқ, бармаңыздар. Кеттік үйге, болды. Енді онда екеуің тұрыңдар, мен қарап келемін. Жоқ, мама. Мен қорқам. Әкем, мен Мынау мен қолымнан ұстап алыпты, жібермейді. Көрсетемін мен сіздерге қазір. Жүр, көрейік. Тұрыңыздар. Жоқ, сен қорқасың, мен барамын сенімен. Мама, қорқынышты ғой. Енді көрейік та, бізге ол хатты кім жазды? Ай шай жоқ, біреу тастап кетпейтін шығар. Қорқынышты ғой. Жүріңіз. Көркем. Болды, үйге қайтайықшы. Келгеніміз енді ғой, бір сағат енді ғана асты келгенімізге. Бәрібір енді қайтайықшы, мына жақта біреу бар сияқты. Ой, такси шақыру керек қой енді. Иә. Мам! Не қылды мыналар, мені қорқытып бітті. Ана жақта біреу тұр. Маған көрінбейді, қайсы? Ана жақта. Жүр, көріп келеміз. Жоқ, мама, бармай қояйықшы, такси шақырайықшы. Мен уже қорқып жатырмын. Мама, пожалуйста, кетейікші ана жақтан. Қазір мен такси шақырайын онда, иә. Сен такси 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 шақырдыңыз ба? Шақырып қойдым. Мына қыз өзімен өзі жылайын деп. Жүрші енді, мына жерге отырайық. Қойыңызшы. Ағаштың артына. Ағаштың артында. Қорқынышты ғой. Мам, бармай ақ қой. Бол, жарайды, бармаймын, бармаймын. Жүр, мына жерде отыра тұрайық енді такси келгенше. Тұрып тұрамыз ба? Көр, келейік та. А, жылайын деп тұр, жылама. Көркем, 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 не қылды мынаған? Жүр, такси келгенше отыра тұрайық енді. Жоқ, мама, отырмай ақ қояйықшы, қорқып тұрмын. Онда жарайды, тұрып тұрайық осылай. Мама, қорқынышты ғой, бәрі жақ қап қараңғы, еще заброшка бар, қорқынышты. Бекер келдік қой, мама. Енді өздерің ғой, үйде отыра береміз ба, шығып қайтайық Бір деген. жаққа андай ішке деген енді. Енді бірінші ішке, кафеге бардық қой бағана, сосын енді мына жаққа шықтық. Көркем. Мама, Осы қыз бар жүріңіз, ғой, қорқынышты қорқып бірдеңелер көріп істейді. келейікші. Жүр, такси келгенше енді онда басқа ана жаққа орындыққа отырамыз, жүріңдер. Мама. Көркем, Көркем. Қайтайықшы, пожалуйста, мам. Қайтамыз, такси келсін. Қайтайықшы, мам. Тфу, қайтайықшы, болды. Қазір такси келсін да енді. Ана жақта біреу тұр ғой, мам. Такси келсін, такси келгенше не істейміз? Мама, мам, ана жақта біреу маған қарап, бүйтіп сәлем деген, бүйтіп қолын бүйтіп қозғайды ғой маған. Бетті. Қап қараңғы болып киініп отыр ғой, мен де көрдім бағана. Ту, Көркем, адамды шошытып. Мам, сіз вообще, сізге вообще көрінбейді ол, бізге, маған көрініп тұр ғой, қап қараңғы киініп алған. Қазір такси келіп па, мен нетейін, көрейін, иә, ашып. Жүріңізші. Яндексті ашып Такси көрейін. Номері бәрі бар ма? Қазір Яндексті ашып көрейін. Мама, мен ана жаққа шығып қайтадан бір қарап алайын. Иә, қарап ал, қазір такси келе тұр. Бар, сен де шығып нетсеші. Мынау не, мама? А? Мынау не? Біз бағана тістеп жібердік қой. Не ол? Мынау бағанағы хат қой, Көркем. Бұл жерден кетіңдер. Бағанағы хат емес па? Біз бұны тастай салдық қой бағана мусорға. Мам, мынау енді тағы да бір рет жазған ғой. Бағанағы хат Кетпесеңдер қой. болмайды деді. Ескертіп Кетіңдер тез деп жазылып тұр ғой. Ескертіп тұр ма бізге сонда? Иә. Бұл жерде сонда артық адам кірмеу керек па, өзі ғана жүрем деген сөз ба? Мен түсінбедім. Сондай сияқты ғой. Мам, қайтайықшы. Жүріңдер, ал кеттік, ана сыртта күтейік. Жүр, бері қол, мына қыз жылап. Ана емес па такси? Такси келді, жүріңдер. Қуанып кетті. Жаңа ғана жылап тұр едің ғой. Кеттікші, мына жер қорқынышты екен бар ғой. Ана жақтың бәрі қап қараңғы.